Қазақ күресінен алтын белбеу облыстық турнирдің ақтық сайысына жолдам алған палуандардың есімі белгілі болды. Ұлттық спортты жандандырып кегінен насихаттау мақсатында өткізетін аймақтық туда Қазақстан барысы республикалық бәсекесіне іріктеу болып табылады. Биыл 9-шы мәрте өткізілетін алтын белбеу спорттық бәсекесі Қызылорда қаласының 200, Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына ұйымдастырылып отыр. Жалпы ауқымы кең жарыста балуандар 4 жас ерекшелігі бойынша бақтарын сынады. Аталмыш бәсекенің бірінші кезеңі ауылдық, одан кейін аудандық қалалық деңгейде өткізіліп, мыңнан аса боз кілем шебері өзара мықтыны анықтады. Нәтижесінде іріктеу кезеңінен сүрінбей өткен 250-дей спортшы финалға жолдама алды. Айта кетейік, дүбірлі доданың ақтық кезеңі Евразия спорт кешенінде сәуір айының 28-ші жұлдызында өтетін болады. Былтыр қызылордалық палуан Елдаман Ерғалиев Қазақстан барысын ұтып, облысымызда біраз жетістікке жетті. Сол жетістікті амандық болса, биыл осы оқушыларымыз қайталайды деп ойлаймын. Дайындық жаман емес, дайындығымыз жақсы. Үміт артып отқан сол балдарымыз бар. Амандық болса, Сәлім Кереев, Исақалов, Серікбаев. Жақсы жас балуандар ғой енді. Қазақ күресімен айналысқаннан бері көптеген жетістіктерге жетіп, көптеген биік шыңдардан көрініп жүрмін. Қызылорда қаласының атынан күресемін. Осы ана жылғы осы алтын белбеу жарысының жеңімпазы атандым. Осы биылда бұйыртса осы алтын белбеуді тағы да ұтып, Қазақстан барысына қатыссам деген арманым мен мақсатым бар.